Талғамыңыз, талабыңыз бар, бірақ тағам әзірлеуге келгенде бір кемшін рецептісі жігерді құметеме. Онда Ладушке Усадьба мейрамханасына келіңіз. Шымкенттегі таңдаулы кондитерлік желі аспаздық студиясын ашқан. Мұнда көп жылдық тәжірибесі бар аспаздар тамаша тағамдар мен тәттілерді қалай әзірлеуге болатынын үйретеді. Ладушки усадьба, қаланың қарбалас тіршілігін ұмыттыратын кафетерий, жұмыстан жабыққан лезде пісетін тағамын жейді. Қонақ күткен дастарханға не қоям дейді ме, тығырықтан шығар жолды осы дәмханадан табасыз. Енді үйде отырған қыз келіншектер де аспаздық студиясы арқылы тәжірибесін ұштамақ. Кафетерийдің бес аспап маманы алдын ала 3-4 тағамды тізімге енгізіп, келушілермен бірге дайындайтын болады. Я был миром ханада емес, кафеде емес. Дегенмен әрбір отанасының талғамына сай асхана мен түрлі тағамдардың құпиясының алтын қақпасы. Очень интересные блюда. Өте керемет ел, тағамдары да көз тартарлық. Мұнда кез келген келушілердің қалауымен мейлі ұлттық тағам болсын, мейлі шет ел асханасынан болсын. Біз әзірлеуге дайынбыз. Бірақ бірінші өзімізді Италия асханасынан сынап көруді жөн көрдік. Бізге өзге елдің адамдары не жейтіні қызық болды. Алғашқы күні келушілер Италия асханасының равиоли мен баланезінің қалай жасалатынына куә болды. Шеберлік дәрісте тәлімгерлер мейрамхана мәзірінен тыс өз идеяларымен де бөлісіп, басқа да тағам дайындауға байланысты ұсыныстарын бере алады. Осындай жобаның игілігіне қанық болған олар тіпті күнделікті қатысуға дайын екендерін көрсетті. Мен өте қуаныштым осындай керемет тәттілерді дайындап үйренгеніме. Алда тағы да келемін. Және басқа да өзім достарымды алып келіп, бұдан да күшті дүниелерді үйренуге дайынмын. Алайда аспаздық студиясының ережесіне сәйкес шеберлік дәрістердің жүргізілуі айына 2 рет жоспарлануда. Сондай-ақ туылған күн кешкі отырыстарда атап өтемдеушілер өз ұжымымен осында келіп, өз асханасында жүргендей тамақ әзірлеп, дастархан жаюына әбден болады. Айзат Бауыржанқызы, Талғат Елеубеков, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат.